түркиядағы жер сілкінісі кезінде ұшты күйлі жоғалып кеткен төрт қазақстандықтың бірі Сабина Мамадиярва осыдан бір сағат бұрын үйіндінің астынан табылды қайта отандасымыз зілзаладан аман қалған екен ал қалған үш азамат әділ қадырбеков мейірболат құмашев пен құбылай кесін әлі де іздестіріліп жатыр еліміздің сыртқы істер министрлігіндегілер олар қатты дүмпу кезінде хатай және адана қаласында болған деп отыр сондай ақ қазір бауырлас елде білім алып жүрген қазақстандық студенттер күнді үстіні зілзаладан ауыр зардап шеккен қалалардың тұрғындарына қол үшін беруде тіпті кейбірі жәрдемдесі үшін апат ошағы болған өңірлерге барып жатыр екен анкара ә, халқының әкелген киімдері жылы киімдері ә, жамылғылар түркияның бірнеше қаласында болған алапат зілзала бүкіл әлемді дүр сілкіндірді ауыр зардап шеккен қалаларға бірқатар елден көмек беріліп жатыр сондай ақ осы елде білім алып жүрген қазақстан студенттері де қол ұшын созудан аянып қалмады олар еріктілер тобына қосылып күндіз түні қатты дүмпу болған қалаларға керек жарақтарын тасып жүр әсіресе анталия анкара қалаларындағы отандастарымыз еріктілер үшін ұйымдастырылған орталықтарға азық түлік киім кешек дәрі дәрмек жеткізумен айналысуда сіздердің ақшаларыңызды үш бөлікке бөліп жұмсауды ұйғарып отырмын оның үштен бір бөлігі фонд ә, апат деп аталатын арнайы фондқа кетеді қалған бір бөлігі қызлай ұйымына кетеді қалған үштен бір бөлік, бөлігін ә, осындай мұқтаж жандарға апат аймағында орналасқан жандарға арнайы жеткізетін боламыз осылайша кейбір студенттер жылу жинап оны арнайы қорларға өткізбекші ал кейбір тәлімгерлер апат қатты болған аймақтарға құтқару жұмыстарына жәрдемдесу үшін аттанып жатқанын айтады апат ошағы болған мекендерден анкара қаласына жүзден астам ә, кісілер жеткізілді ә, олардың көпшілігіне қан қажет ә, біздерде де қазақ елінің азаматтары бұл жағдайда бей қарап қалмай қолдан келгенше көмек үшін созып жатырмыз сонымен қоса еліміздің ұлттық еріктілер желісі де бауырлас елдегі баспанасы қираған тұрғындарға көмек ретінде керек жарақтарын жинап жатыр ал бұған дейін түркия елшілігі жойқын жер сілкінісі кезінде хатай мен аднада жүрген төрт отандасымыздың жоғалып кеткенін мәлімдеген солардың қатарында болған Сабина мамадиярованың осыдан бір сағат бұрын үйінді астынан табылғаны белгілі болды апат кезінде оның қолы жарақаттанған ал сыртқы істер министрлігі қалған үш азаматты іздеу жұмыстары жүргізіліп жатыр дейді бірақ әзірге қаза тапқандар тізімінде қазақстандықтар жоқ Абай Нуржанлы, Информбюро.